Санжар Алибегалиев 75 келі салмақ дәрежесінде әлем чемпионы атанды. Шымкенттік боксшы финалда өзбекстандық Джафарбек Шахбозовты айқын басымдықпен жеңді. Әлем чемпионы жанкүйерлері мен жақындары әуежайдан күтіп алып құрмет көрсетті. Санжар Алибегалиев Черногориядағы Будва қаласында өткен жастар арасындағы әлем чемпионатында 5 кездесу өткізіп, барлығында айқын басымдыққа ие болды. Жартылай финалда кубалық пен ал ақтық бәсекеде өзбекстандық былғары қолғап шеберін жеңген шымкенттік боксшы алтынды қанжығыса байлады. Туған жерге әлем чемпионы болып оралған боксшыға жанкүйерлері мен жақындары сондай-ақ бапкерлері мен достары ерекше құрмет көрсетіп күтіп алды. Бокспен айналысқаныма 7 жыл болды. Бапкерім сол Ермет Фәлшер ағайымыз. Алғыс білдіремін я ағайларыма. Алғыс білдіремін Шымкент қаласының федерациясына, алғыс білдіремін. Рахмет бәріне көп.